Тіл халықтың қазынасы. Бұлай деп қазақтың маңдайына біткен ақын жазушы Ахмет Байтұрсынұлы айтып кеткен. Бүгін тарихи тұлғаның туған күні. Осыған орай халық ағартушысының есімі берілген 9-шы орта мектепте дөңгелек үстел жиыны ұйымдастырылды. Оған өрлеу орталығында біліктілігін арттырып жүрген қазақ тілі және әдебиеті пәні мұғалімдері аталған мектептің ұстаздары мен оқушыларға қатысты. Айбарыс Дәулетхан Тимирязев ауданындағы Белоградов орта мектебінде еңбек етеді. Педагогтың айтуынша Ахмет Байтұрсынұлының шығармаларын жасырпаққа оқыту әр мұғалімнің парызы. Ахмет Байтұрсынұлының инновациялық жолмен әдістері арқылы оқушыларға түсіндіру, соны жеткізу қазіргі 21-ші ғасыр дамыған заманда оқушыларға заманға сай, талабына сай цифрлық технологияны пайдалану арқылы тиімді жолмен жеткізу. Ахмет Байтұрсынұлының шығармаларын оқушыларға үйрету ол ұстаздарға бізбен сізге берілген үлкен аманат, және мен өз ұстаз ретінде оны мен үйретуді парыз деп санаймын. Сөзі жоғалған жұрттың өзі де жоғалады. Бұл дана тұлғаның айтып кеткен құнды сөздерінің бірі. Асыл сөз ұрпақтан ұрпаққа жетіп жатыр. Ахмет Байтұрсынұлын тілмен ұлт келешегі толғандырған. Оның ұрпаққа қалдырған мұрасы жайлы бүгінгі жиында талқыланды. Шараның нақты маңыздылығына тоқталатын болсам, біріншіден осы жерде қатысушы педагогтер өзара тәжірибе алмасы болады, және оқыту процесіндегі осы Ахмет Байтұрсынұлының шығармаларын оқытудағы тиімді әдіс-тәсілдердің тиімділігіне көз жеткізетін болады, және өзінің тәжірибесінде жаңа қандай да бір қадамды орындауына тиімділігі өте маңызды деп айтып кетсем болады. Педагогтер Ахмет Байтұрсынұлының тағылымына арналған жиындарды жиі өткізбек ниетте. Мадина Қаби, Матвей Колесников, МТРК.